Ангела Меркель, Владимир Путин, Франсуа Оланд пен Петр Порошенко Берлинде кездесті. Норманд төрттігі деп аталатын отырыста Украина мәселесі қаралуы тиіс еді. Алайда төрт ел басшысы ұрыс қимылдары өтіп жатқан Сирия тағдырында айналып өткен жоқ. Германия канцлері Ангела Меркельдің бастамасымен кейінгі кезде саяси көзқарастары ұштаспай отырған мемлекет басшылары бір дөңгелек үстелде бас қосты. Күн тәртібінде Донбасстағы жағдай. Тараптар 6 сағаттық келіссөзден соң Минск бейбіт келісімін іске асыру жөніндегі жаңа жол картасын дайындауға келісті. Сондай-ақ Донецк пен Луганск облыстарына Еуропалық қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының қарулы миссиясын жолдауға келісті. Владимир Путиннің Германияға қатпасын тіреуін шетелдік бақ өкілдері шағын сенсация деп бағалады. Себебі Сирия мәселесіне келгенде тіл табысалмаған Путин таяуда Франсуа Оландпен ресми кездесуден бас тартқан болатын. Ресей лидері тіпті кеше Парижде салынған Ресей мәдени орталығының салтанатты ашылуына да барған жоқ.